Көктем мезгілі басталғалы облыста көктемгі дала егіс жұмыстары, су тасқынның алдын алу шаралары, өрт қауіпсіздігін сақтау, түрлі оқыс оқиға мен төтенше жағдайлардың алдын алу және оларды болдырмас үшін бірқатар жұмыстар жасалынуда. Бұл тұрғыда облыстық төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерінің атқарып жатқан жұмыстары мен еңбегін ерекше атап өткен жөн. Төтеншеліктер қызметінің қиындығы мен қызығы жайлы әріптесім Тахмина Тәліпжан тарқатады. Төтенше жағдай тосыннан алатын табиғи апаттармен тікелей байланысты болғандықтан сала қызметкерлерінен ең алдымен физикалық және моральдық дайындық талап етіледі. Жалпы апатты жағдай орын алған кезде төтеншеліктер қалай жұмыс жасайтыны көпшілікке қызық. Сала мамандарынан сөзінше алдымен кезекшілік диспетчерлер өз жұмысын бастайды. Олар оқиға орнына төтенше жағдай департамент қызметкерлеріне шұғыл команда береді және де қызметкерлерін аталған орынға жеткенге дейін қатаң бақылайды. Әрі қарай оқиға орнына жеткен төтеншеліктер жылдам нақты әрекеттер арқылы жағдайды өз бақылауына алады. Біздің дағдарыс жағдайлар басқармасының негізгі қызметі ол түскен ақпаратты қабылдап, өңдеп және жедел ден қоюмен айналысамыз. Біздің басқарма күнделікті жұмыс істейді. Жаңағы 24 сағат жедел кезекшілер түсіп, халықтан келіп түскен ақпаратқа сәйкес төтенше жағдайларға ден қоямыз. Төтенше жағдайлар департаментінің бөлімшелерін болған оқиға орнына жолдап, жөнелтіп, және ары қарай бақылауды ұстап отырамыз. Кезекшілік диспетчерлік қызметінің негізгі бағыты, жұмыстарының бағыты ол халықтардан жаңағы 101 және 112 жедел телефон нөміріне түскен ақпаратты өңдеп, қабылдап, және оқиға орнына өзіміздің бөлімшелердің қажетті күштер мен құралдарын жолдайды. Айта кетейік, кезекшілік диспетчерлер төтеншеліктер оқиға орнына жеткеннен кейін төтенше жағдайдың салдары жойылған уақытқа дейін бақылап, соңынан төтенше жағдайлар министрлігіне баяндайды. Одан бөлек төтенше жағдайлар мониторинг жүргізеді, әлеуметтік желілерді бақылайды және де төтенше жағдайлар кезінде халықты құлақтандыру жүйесін сирена дауыстық құрылғылары арқылы сонымен телерадио байланысын үзіп тарату арқылы іске қосады. Содан соң төтенше жағдайлар уақытында жеке құрамға хабарлап, тез әрі оперативті түрде жиналуын ұйымдастыру жұмыс. Тахмина Тәліпжан, Аслан Қожахметов, Азамат Пескенов, 77 News.